Атырауда биыл 9 адам суға кеткен, оның ішінде 4 бала өткен аптада көз жұмды. Осыған байланысты өңірде балаларды судан қорғаңыздар акциясы басталды. Іс-шара кәмелетке толмаған жасөспірімдерді жазатайым оқиғалардан сақтау мақсатында ұйымдастырылып отыр. Өмірде соңғы 3 жылда 43 адам, оның ішінде 15 бала суға кетіп көз жұмған. Жаз басталғалы құтқарушылар облыстағы су айдындарында қауіпсіздік шараларын күшейтіп, 8 адамды құтқарды. Қанша ескерткенімен ескертуді елемейді деп жауаптылар. Соның салдарынан биыл 9 адам суға кетті. Бесікті және Курилкин ауылды мекендерінде қатарынан 2-4 жасөспірім суға кеткен болатын. Сондай жағдай қайталанбас үшін ата-аналарға балдарды қараусыз ешқашан қалдырмауын шақырамыз. Құтқарушылардың айтуына, ескертуіне құлақ асып, тыңдауларын сұраймыз. Және мынау қазіргі уақытта су келуіне байланысты өте қауіпті. Судың деңгейі әлі орнына бұрынғы арнасына түскен жоқ. Балаларды судан қорғаңыздар акциясы аясында құтқарушылар су айдындарында рейд жүргізіп, суға батып бара жатқандарды құтқару, сондай-ақ алғашқы медициналық көмек көрсету тәсілдерін көрсетті. Өңірдегі төтенше жағдайға байланысты суға шомылу маусымы әлі ресми ашылған жоқ. Суға батқан адамды жағаға шығарғаннан кейін оны 6 минут ішінде, егер тіршілік белгілері жоқ болса, құтқара аламыз. Және алғашқы көмек бұл ең бірінші жедел жәрдем шақыру. Дәрігерлік көмек, одан кейін жүрек өкпеден реанимациясын бастайды, егер тамыр соғыс жоқ болса. Ауыр айының қолайсыздығы кезінде күн қатты, салқын қатты ыстық кезде және де алкоголь қолданып сондай күйде түсуге болмайды. Қазір өңірде 80-ге жуық құтқарушы 24 аумаққа бөлініп кезекшілікпен жұмыс істеп жатыр. Суға шомылу ережесін бұзған 30-ға жуық тұрғын жауапкершілікке тартылған. Асланбек Шығыр, Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау.